Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін сіздерге тағы да бір пайдалы видеоны көрсетейін деп отырмын. Ол тоже күнделік газетке, яғни ұстаздарға арналған. Сіздер білесіздер, қазір үй тапсырмасының барлығына жаңа оқушыға үй тапсырма бергенде, біз күнделік газетте ол оқушы ол үй тапсырманы неше минутта орындайды, иә? Соған байланысты минутын қоюымыз керек әр сабаққа. Сонда минутын қойғанда мысалға мен үш аға кіретін болсақ, календарное планированиесіне кіреміз, иә, осы жерде жаңағы мынандай мысалға минуттар тұрады. Мына жерге минут қою керек. Сонда біз бүйтіп бассақ мына ручкаға, минут қояйық деп, иә, мына жерге. Ол осы страницадан кетіп қалады. Сосын біз оны жабамыз. Сосын қайтадан мына жақтан кіріп, қайтадан календарнаға кіру керек болады, иә. Қайтадан бағанағы жерге загрузка болып осы жерге кіру керек болады. Бұл өте ұзақ. Әрі қиын болып кетеді. Сол үшін сіздерге мынандай оңай жолын көрсетейін деп отырмын. Мына карандаштың жанына барасыздар, сосын мышканың оң жағын басасыздар, оң жағын, иә. Сол жерде открыть ссылка в новой вкладке деп шығады. Соны басамыз. Міне, жаңа вкладка мына жақта ашылып жатыр. Оған дейін сіз екіншісін ашып қоясыз, тоже оң жағын басасыз. Открыть ссылка в новой вкладке деген басасыз. Міне, ашылып жатыр. Енді үшіншісін ашып қоясыз дәл солай. Төртіншісінде дәл солай ашамыз, жаңағы мышканың оң жағымен. Сосын ең соңғы тұрады ғой, мынандай страница. Соған барып, жаңағы үй тапсырмаларыңыздың минутын қойып, жазып, сохранить дейсіздер да. И ары қарай жүре бересіздер. Мына жерге плюсикті басып, қажет болса, нан жапсаңыздар, келесі үй тапсырмасына автоматически кіреді. Нан басамыз, 10 минут деп жазамыз, сохранить. Мына жерде выполнено деген басамыз, келесі үй тапсырмасына көшеміз, жауып, дайын тұрады да, анда кіріп, анда шығып, қайтадан кіріп, қайтадан загрузка жасап жүрмейсіздер. Дайын тұрады, екісті қайтадан басамыз, қайтадан келесіне көшеміз. Міне, мен өзім мысалға мынандай бастауыштарды 10 минуттың ішінде жасай саламын. Үлкен сыныптарға где-то 15-20 минуттай ғана кетеді. 15 минут қана кетеді, даже оғанда одан да аз кетеді, егер тез-тез интернетіңіз барлығы тез-тез жұмыс жасайтын болса. Егер енді интернетіңіз ойланатын болса, ол енді интернеттен. Егер интернетіңіз тез жұмыс жасаса, міне уже 5 неге қойып тастадық. Енді обновить дейтін болса, міне бағана біздің қойған не минуттарымыз шықты, көрдіңіздер ме? Енді ары қарай басқа нелерге күнделікті қойып отыратын боламын. Егер де сіздер ұмытып кетіп, қайтадан 1.90-ға қоюым керек деп жатсаңыздар, дәл осылай минуттарын қойып алсаңыздар болады барлық сыныпқа. Сосын мына жерден сыныпты іздеп, там пән мұғалімінде пән мұғалімін таңдап, пәнді таңдап отырғанша сразу мына бастапқы беттен өстіп, өз сыныптарыңыз ғана тұрады ғой, міне осы жерде беретін сыныптарыңыз ғана. Осыған басасыздар, журнал керек болса журналына кіресіздер, календарьне жаңа КТП-сы керек болса мынаған кіресіздер. Сөйтіп автоматически осы жерден кіріп отыра берсеңіздер болады. Сөйтіп әр сыныппен өзіңіздің ғана сыныптарыңызбен, сіздер мысалға кейбіреу календарное планирование мына журналға кіреді, через журнал. Сосын барып календарное планирование дегенді басады. Сол мына жерде все учителя деп таңдайды ма, класс таңдайды, сөйтіп отырады өз классына жету үшін. Немесе журналға кіру үшін журнал дегенге кіреді, сол өз сыныбын таңдап алады. Одан кейін мына жерден пәнді таңдайды, сосын пәнге кіріп алады да группаға кіру керек болады, иә. Зачем? Одан да мына жерде не бар, бастапқы бетте бізде барлығы дайын тұр, сол жерден кіре берсеңіздер де болады. Міне, и сосын мына бастапқы бетте де не тұр бізде, статистика ежд, яғни күнделікті өзіміздің күнделік 100% толтырып жүрміз ба, уақытылы толтырып жүрміз ба, иә, соны білу үшін статистика ежд дегенде тұрады. Немесе міне печать, экспорт, нені все классы дегенге кірсеңіз уже барлық класстардың міне журналдары шығады. Осы жерден уже автоматически кіре бересіздер да, зато оңай жолдарын айтып жатырмын. Енді бұл ақпаратым да сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Егер де видео ұнайтын болса, міндетті түрде лайк басып, подписация етіп алыңыздар. Бұдан да басқа пайдалы видеолары өте көп болады. Және де әріптестерімізге таратып, поделиться батырмасын басып, таратып жіберсеңіздер тіптен жақсы болады. Сауаптары жаңағы сіздерге жазылады. Сол үшін
міндетті түрде жақсылық жасап үйренейік. Бір-бірімізге білмегенімізді үйретіп, бір-бірімізбен бөлісіп, әрқашанда жақсы нәрселермен бөлісіп отырайық, пайдалы нәрселермен. Осы видеоны көргендеріңізге көп рахмет. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.